Сабақ айтам деушілер бар ма, балалар? Түсінікті. Сыныбымыздағы үздік оқушымыз лицейге ауысып кеткен екен ғой. Апай, біздің де оқу үлгеріміз нашар емес қой. Солай ма? Олай болса Кенжебек, тақтаға шығып сабақ айт. Апай, мен дайын емесім. Бүгін жек қоймай-ақ қояйын, күн енді басталды. Кешке дейін алып үлгерерсің екінді. Жарайды. Сабақ айтам деушілер бар ма? Үй тапсырмасына кім дайын? Эх, шынымен де ағаркенің жоқтығы кәдімгідей білінеді екен. Жарайды. Қайталап алыңдар 5 минутта. Қазір келем. Кенжебек, тез қайталап алсаңшы, қазір апай бәрібір де келіп сенен сұрайды ғой. Сабақ оқуға ынтам жоқ. Не болды? Бүгін көңіл күйің жоқ қой. Ештеңке де болған жоқ. Ағырке бұл мектепте оқымаса, мен не істеймін? Мектепке келудің де мәні болмай қалады. Ауылға қайтатын уақыт келген секілді. Ешкімге. Бұған сен бұғыт. Айтсай ешкімге. Жарайды. Бірақ сен білмеген де жүре бер. Қаз қайтам, бірақ байқатпай қара асықпа. Анау жарнама бұрышындағы бекешін ақ қалтын ақыр. Сен қалшында тұрсың ба? Шынайды. Бірақ ешкім білмесін. Ешкім білмегенде тұр сияқты бұл. Сен бағасын. Маған бас деме қалам ба? Өзі білсін өтті. Кенжебек, сен бүгін өз-өзіңе ұқсамай тұрсың. Не олды, неге өйтіп ойладың? Не істеп отқаныңа қарасы? Мен шынмен де байқамай қаппын. Шынмен не болды, досым? Ауылға қайтам деп шештім. Ой, тағы да сол әңгіме ме? Мен сен осы мектепке үйреніп қалды десем. Мен ауылдан кетсем де ауыл менен кетпейді. Ата әжем, жақындарым, достарым бар дегенде. Осы мектепте де достарым көп қой, мысалы мен. Иә, бірақ. Не бірақ? Ағырке басқа мектепке ауысты. Сондықтан мен де мұнда қалғым келмейді, ол жас досым. Ау, не болды? Сонымен не дейсің? Ауылға қайтам. Атаның қалада болса, сен ауылға қайта алмайсың ғой? Атаны мен өзі ауылға жіберетін де қылу керек. Бір түрлі болып жүр өзі. Сәлем асып басы, Әлі апай. Қалыңыз қалай? Жақсы. Жолған жермен келдің бұл? Жоқ. Мен мына жақтан келдім. Байқап жүр.
алма гүлге келіп тұрсың ба? Иә, оны көрген жоқсың ба? Келеді кейін ол. Сізде кабинеттің кілті бар ғой деме? Әрине. Ішіне кіріп, еденді жуып шығуым керек. Жақсы. Амал сізге. Маған ба? Ненің құрметіне? Қайраттың ішімен басы демей қапты. Алма гүлдің үстелінің үстіне қойсаңшы. Сол үшін ба? Жарит. Жақсы, рахмет апай. Нақпен қайда берсем бола ма? Ауылым, күт мен. Мен бара жатым. Кенжебек, айттым осыған баскетболға арналған доптарды теппе деп. Жарайды, ағай. Кенжебек, волейболға арналған доптарды та теппе деп айттым ғой. Жарайды, ағай. Қасымов, үй тапсырмасы дайын ба? Жоқ. Неге? Мен сабаққа уақытым да, ынтам да, тіпті ниетім де жоқ. Сен мұғаліммен қалай-қалай сөйлесіп тұрсың? Қызықшы. Кенжебек, әкел күнделігіңді. Апай, мен күнделігімді жоғалтып алғам. Олай болса, дәптеріңді әкел. Кеше, балық жегеміз, парақтар жоқ. Кенжебек, жүр директорға. Сіз барай беріңіз, мен қуып жетем. Кенжебек, түс алды ма, жүр кеттік директорға. Не болды? Не алмай жатсың ба? Жоқ, мен түсіп келе жатқанмын. Не болып қалды? Маған сенің көмегің керек. Заттарыңды тасуға бармаймын. Жоқ, ондай емес. Басқа. Қарызға ақша жоқ. Қарызға ақша керек емес, өзімде бар. Онда маған қарызға ақша берсі? Жоқ, қарызға беретін ақша жоқ. Онда қандай көмек? Бағана мен саған таңертең бір ұнайтын қыз туралы айтып едің ғой, есіңде ма? Иә. Соған сен кеңесің керек. Маған қарағанда кішкене сөзге шеберсің ғой. Солай ау деймін. Несі оған шықты? Сол қыздан сұрап көрші, мен туралы не ойлайды екен, ойы қандай? Ай, ол қиын болады. Неге өзің бармайсың? Батылым бармайды. Бетімді қайтарып тастайтын сияқты. Жарайды. Қолыма келгенше көмектесейін. Жақсы. Рахмет, досым саған. Досың үшін не істемейсің? Әкел берсін. Жақсы. Жақсы. Тани бүлдірдің? Үштемке? Сонда маған мұғалім өтірік айтты ма? Әрине. Кенжебек, сен шектен шығып баратсын. Қарашы өзін. Тез ата-анаңмен маған кел. Қазір келем. Сәлеметсіз бе, Сәуле апай. Қалыңыз қалай? Жақсы, не керек? Бір 5 минутқа уақытыңыз бола ма? Тыңдап тұрмын. Негізі оны айтуға кішкене ыңғайсызданып тұрғаным. Сонда да айтып көрейін. Мен жуған жерді бүлдірдің бе? Жоқ, мүлде олай емес. Басқа мәселе. Алайды. Сізді менің әріптесім, әрі досым ұнатып жүр. Не дейсің? Уайымдамаңыз, мүлде олай ойлағаныңызда емес. Ол өте жақсы адам. Сізге өзің сезімін білдіре алмай жүр. Не айтып тұрсың өзің? Қайрат. Бұлай болмайды. Не болды? Не болғанда оны қайтесің?
Неге? Айтайын ба, айтпайын ба? Айтпасам болмайды. Қайратта. Балағыңды қойшы. Сонда, аман, менің бақытты болма неге дергі? Қайдағы бақытты айтып түсінсе? Түсінсің ба, Қайрат, оның... екі баласы бар. Тұрмыстағы ел. Қалай? Қашан? Түк түсінсен бермасын, аман бол. Түсінбесең түсіндірейін. Мына ол, мына оның кеуі. Қиялыңды қойшы. Бұл қалай болған, ол маған айту керек еді. Мен сен алмай тұрым түсінбедім бәрі бір. Қайрат, мен саң түсіндірдім. Сенің түсінігіңде, талғамыңда бір түрлі екен. Арғарай өзің көресің енді. Келгені кеше, бәрлігін шулатып жүр. Кім сотқар кенже, кім бұзық кенже. Бұл мектепте бұзық балалар көпте болаушы едім. Нағыз тентек осында орып тұрмын. Енді бала ғой. Ондай жаста сізде, мұна бізде бұзықтық жасап қателескен шығармыз. Менің осы жасқа дейінгі жасаған бірден бір қателігім Кенжебекті осы мектепке қабылдауым болып тұр. Енді бір жолға кешеріз? Жоқ, қолың мен істегенді мойынмен көтеру керек. Менің тәртібім нашар, күнделігім толған екі. Менің ауылға қайтқаным жөн. Міне дұрыс шешім. Ал мен өз тарапымнан сіздердің шешімдеріңізді қабылдап, сіздердің қолдарыңызға тездетіп Кенженің құжаттарын беру ғана. Міне Кенженің құжаттар, ала қойыңыз. Бізге көпке рахмет, шыға берсін бола ма? Иә, рұқсат. Ал ата-анаңа айтарым бар? Олжас, менің жоспарым орындалды. Мектептен шығаратын болды ма? Иә. Бірақ енді екеуміз көріспейміз ғой. Солай сияқты. Қалың келмей ме? Саған кішкене бауыр басып қалдық. Жоқ, мен жігітсе сөз беріп қойғам. Ал мен болса, сөзімде тұрам. Олай болса, сен қалаға келіп тұр. Әйтпесе мен сен үшін ауылға келіп тұрам деп айта алмаймын. Жарайды, әрине келіп тұрам. Иә. Қалайсыңдар, Кенже Олжас? Жақсы, жақсы. Ақерке? А, сен мұнда құжаттарды алып келуге келіп тұрсың ба? Жоқ. Біз ұзақ ойланып, жүгілермен ақылдасып, өз мектебімде қалам деп шештік. Қаламыз? Сен осы мектепте қалатын болдың ба? Иә. Мен қазір келем. Қайрат ағай, сәлеметсіз бе? Сіз осындасыз ба? Әрине осында. Басқа қайда болу керек. Қандай сұрақпен келдіңіз? Менің кабинетімдегі тағы бір орындық сынып қалды. Соны жөндеп бере аласыз ба? Оны ана күйеуіңіз келдіңіз. Сол жөндеп берсін. Күйеу ме? Иә. Әзіліңіз бір түрлі екен. Алмагүл апай, мен сіздің тұрмыста екеніңізді білмедім. Оның үстінде бала шағаңыз да бар екен. Кімнің, менің ба? Қайрат ағай, сіз бірдене шатастырып тұрсыз ғой деймін, әлде мені танымай қалдыңыз ба? Мен ғой, Алмагүл. Иә, мен сізді дұрыс танымаппын. Қайрат, сен қалаған адамды алып келдім. Та-дам! Ой, ауырды ғой, сөйлеп қой. Қайрат, не болып жатыр өзі? Не болып жатқанда еді, өздеріңіз шешіп алыңыздар, ал біз Алмагүл апай екеуміз шығатырық. Тоқтаңыздар. Тұрыңдар, мұнда не болып жатыр? Сәуле апайдың не қатысы бар, аман. Алмагүлдің өзі тұр ғой мына жерде.
Сен мен дұрыс түсінбедің, Қайрат. Алмагүлдің не қатысы бар Сәуле апай тұрғанда? Сәуле апай? Иә. Сәуле апай, сізден алдын ала кешірім сұраймын. Қайрат, алдында өзің емес пе айтқан? Сәуле апайға сәлем айт, Сәуле апайдан мені сұра деген. Мен саған Сәуле апай деп айтқан жоқпын, Алмагүл апай деп айттым. Алмагүл? Мен де ойлап қойым, Қайрат Сәуле деп. Қайраттан Қайрат! Бәсе! Түк түсінбеді. Дегеніңе жеттің. Енді ауылға барасың. Кешке ағаң келіп ауылға алып кетеді. Кенжетай, негізі сен біздің қасымызда қалған дұрыс болар еді. Біздің де кәсібіміз ілгері басып жатыр. Оның үстіне қалаға да үйреніп қалдық. Иә, қасымызда жүргенің жақсы еді ғой. Ауыл ауыл деп қоймай. Мен де соны сіздерге айтқым келген. Мен осы мектепте қалғым келеді. Шын мен ба? Е, мен көп ойланып, бір шешімде қалдым. Өзіммен өзің қандай шешімге келдің? Ең маңыздысы қай жерде оқитының емес. Ең маңыздысы қасында жақындарың, достарың және атаңның жүрген емес па? Міне, нағыз еркек. Балам, сен ауылға қайтамыз десен, біз сен әрдайым қолдаймыз ғой. Олай болса, директорге қайтадан кірейік, бәрін түсіндіріп айтайық, кешірімін алайық, Кенжебекті осы мектепке қалуын өтінейік. Келісет деп ойлайсың ба? Әрине. Директор сырт көзге қат кез көрінгенмен, іші сезімге толы, кешірімді, бәрін түсінетін адал жан. Директорлерің бар сондай. Жоқ, қабылдамаймын. Неге? Жетер енді. Ашуыма тие бермеңіздер. Әлде бұл мектепте тәртіп жоқ деп ойлайсыздар ма? Қалаған кезде кіріп шығып жүре беретіндей. Жоқ, олай дегенмеңіз. Баламыз бәрін түсінеді. Мұндайды жасамауға, енді сабағын жақсы оқуға, мұғалімдердің тілін алуға уәде береді. Солай емес пе балам, ә? Иә, мен кешіріңіз. Жоқ, болды. Біреуіңді жазаласам, басқаларға сабақ болады. Уақытымды алмаңыздар. Кенже, ең не істейміз? Басқа мектепке барамыз ба? Жоғаныш, мен тек қана осы мектепте оқығым келеді. Бағаны өзің айтқан жоқсың ба? Қандай мектепті оқысам да бәрібір дедің. Ең бастысы туыстарым қасымда болса болды дедің. Енді мен жақын достарым осы жерде ғана қой. Кенже, бұл мектеп енді сені қабылдамайды. Сенде екі ғана шешім бар. Басқа мектепке барасың, немесе ауылдағы мектепке барасың. Сондықтан да ойлан. Бірақ та мен сені ауылға жібергім келмейді. Мен де сіздермен қалғым келеді. Енді басқа мектепке ауыспағаннан басқа шешім қалмаған сияқты ғой. Жарайсың балам, сен өте дұрыс шешім қабылдадың. Жаңа мектепке барасың, жаңа достар табасың дегенде. Еш уайымдама, бәрі жақсы болады балам. Мен бір жақсы мектепті білемін. Кеттік па сол жаққа? Әрине, барсақ барайық. Мен онда көлікті қыздыра берейін. Жарайды. Мен кіре беріңіз. Алмагүл апай, кіруге рұқсат па? Е, әрине. Менің сізге арнайы алған сыйлығым бар еді. Ішінде не бар деп ойлайсыз? Білмеймін.
оралып тұрғандықтан көрінбейді. Онда табуға көмектесейін. Бұған адамдар отырып демалады. Білмейді екен. Кәдімгі жиналмалы орындық қой? Амагүл апай, сізді ренжіткен болсам, кешірім сұрайын. Сізде маған ренжімеңіз. Шынымды айтсам, мен бәрін білдім. Нені? Кабинеттегі заттарды сындырып, ақырында өзі жүндеп кететін адам туралы. Шын ба? Олай болса, бұдан бұлай ешқандай затыңыз сынбайтын болады. Жоқ, біз әдерсін деп айтыңыз. Сонда жиі көрсетін боламыз. Жарайды. Мен сен алар емеспін. Қандай бақыттымын. Ойланып кеттіңіз ғой, бәрі дұрыс па? Жоқ, бәрі дұрыс. Онда мен кабинетімен барайын. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Негізі, осы мектепте мен өзімнің шынайы достарымды таптым десе де болады. Көп қателік жасадым, бірақ ең бастысы сол қателіктерімнен сабақ алдым. Мен кеткеннен кейін мектеп бір тынышталған болар. Олжастында шипсіп жүрген шығар. Ағыр кезде мен күтіп жүрген шығар. Деп ойлай салайын. Кенжебек, қалаға өттің ғой тұрын. Сен айтып едің ғой, бәрі бітті. Қабылдамайды деп. Шынымды айтсам, өзінде өлмейм. Айып кеткен шығар. Мен де солай алаймын. Арке, шынымды айтсам бола ма? Әрине. Негізі Кенжебек, сен үшін мектептен кеткісі келді. Енді сен қалатын болың, оның да қалғысы келеді. Бірақ оны қайтадан қабылдамай жатыр. Көмектесе аласың ба? Көрейік. Роза Алтайқызы, мен Қасымов Кенжебекті біздің мектепте қалдыруыңызды сұрайын деп едім. Не үшін? Не үшін болғанда, енді рас ол тентек бала. Дегенмен өте ақылды, мерімді, әрі шыншыл бала. Сондықтан біздің мектепте қалдыруыңызды сұрайын деп едім. Мен оны өзім бақылауыма аламын. Ақыр мектептен шығармады, демек сенгені ғой. Мен енді ата-анамның, мұғалімдердің және де достарымның сенімдерін ақтауға тырысам. Кенжебек? Ау, апай. Сабаққа дайынсың ба? Жоқ, апай. Әкел күнделігіңді. Жарайды, сендерін ақтауды ертеңнен бастайын. Ау, балам, келдің ба? Қарның ашқан шар, кел саған тамақ жасап берейін. Анашым, әрі өмей қойыңыз. Мен тәбетін болмай тұрым. Балам, соңғы кездері тәбетін жиі болмай жүр. Әлде сүйікті тағамын мәнтіні сағымын ба? Ой, анашым, ол үшін адысы керек шығар. Әй, сен оны қайдан білесің мен таппай жүргенімді? Анашым, бір нәрсе айтсам, ұрыспайсыз ол? Әрине айта ғой, балам, ұрыспаймын. Естеріңізде ме, мен ауылдан қалаға көшкін кемей жүрді ғой? Иә. Көшіп келген соң, апам сізге берген манты пісіргіш ыдысын тығып қойсам, сіз оны іздеп ауылға барады деген ой туды.
қарным ашты, мен түшем. Ойбу, балам, оны жасайтын кезіміз ауылда қалып кетіпті. Болды онда, ауылға қайтамыз. Алықай! Балам, сол кезде бұны неге айтпадың? Әлде ауылға қайту операцияң әлі өз күшінде ме? Ой, жоқ, анашым. Мен осы мектепке бауыр басып қалдым. Тіпті сол шалықты бауыр басып қалған, мен мантып сіргіш ұтысында тұқ қойғаным есімен шық кетті. Алайда, менің сүйікті тамағым есіме түсіп, сіздің қолыңыздан жасалған мәнтін жегінге кетті. Қазір алып келем. Анашым, кешіріңіз мен. Балам, мен сені кешіремін ғой, бірақ әкең мені кешіредмеген. Қалай сонда? Әкеңнің не қатысы бар? Мен осы дысты аптала біз деп әкеңнің мазасын әбден алдым. Баукен, ұдыс қайда? Анамның сыйлығы қайда? Маған басқа манты пісіргіш керек емес. Кенжені манты жегісі келіп тұр. Мұна түсті тауып бүр. Көршілер манты пісіретін сұрап жатыр. Манты тағамы бас ауруын жазады екен. Менің басым ауырып тұр. Дүкеннен алған ыдысты өткізіп жібердім. Маған тек анамның сыйлаған ыдысы керек. Баукен, манты, пісіргіш, ыдыс қайда? Менің ауылға айту операцияма. Әкеме зиян келтіріпті ғой. Онда менде бір ой бар, анашым. Аукен. Қорқпай кел бері. Баукен, сен мені кешір. Осы дысты бір апта бойы іздеп, сен мазаңды әбден алдым. Жоқ, сіздер қайта мені кешіріңіздер. Сіздер менің кесірімнен ұрсып қала жазадыңыздар. Жоқ, жандарлы, сау. Мен қайта қуаныштан шошып кеттім. Мен өзім кінәлімін. Бұл дыстың қандай екенін білгенімді кенже өзімнен сұрай салар едім ғой. Сол сұрауға ұялдым. Балам, сен ауылға кеттің кесе, екінші бұндай тентектік жасамай қой. Жоға кешім, мен бұл қалаға бауыр басып қалдым. Мен бұл жерден жақын достарымды және керемет мұғалімдер таптым. Мен енді тентек болмауға уәде берем. Дұрыс, балам. Жарайсың.
Thank you.